Қайырлы күн достар, қалдарыңыз қалай? Бүгін сіздерге тағы да бір пайдалы ақпаратпен бөліскелі отырмыз. Каналға жазылып, видеоға лайк басуды ұмытпаңыздар. 2023 жылы 5 миллионға дейінгі инновациялық бағыттағы гранттарға кімдер қатыса алады, шарттары қандай? Соңғы өзгерістер бойынша сіздерге толыққанды ақпарат айтып кететін боламыз. 2022 жылға қарағанда, биыл 2023 жылы 5 миллионға дейінгі гранттарда бірнеше өзгерістер бар. Атап айтатын болсақ, бұл жерде 2022 жылдары осы грантқа қатысатын кісілердің грант суммасы, яғни сұрайтын суммасының 10% шотында болу керек болса, 2023 жылы 20%-ға өзгерді. Яғни грантта 5 миллион теңгеге шақтап жазатын болсаңыз, 20% сіздің шотыңызда болуы керек. Бұдан кейін әлеуметтік осал топтарға экономиканың басым секторлары мен инновациялық бағыт болмаса да қатыса беруіне болатын еді, бірақ та биыл ондай жеңілдік жоқ. Яғни кім қатысса да сол экономиканың басым секторларынан және де инновациялық бағытқа негізделген болуы керек. Одан кейін тағы да бір өзгеріс, бұл жерде атамекеннің бастау бизнес жобасының сертификаты міндетті емес еді, 2023 жылы ол міндетті болып бекітіліп отыр. Міне осындай өзгерістер бар 5 миллионға дейінгі гранттарға. Өзіміздің ИП-міз немесе ТО-міз немесе шаруа қожалығымыз арқылы қатыса аламыз. Ашылған мерзімі 5 жылдан аспауы керек. Одан кейін салықты ешқандай қарыздарымыз болмауы керек. Жасқа ешқандай шектеу жоқ. Студенттер де қатыса алады, бірақ 21 жасқа толған болуы керек. Сонымен қатар өзіміз, яғни ИП-мізді немесе ТО-мізді ашылған кезде ОКЕТ дейді ғой, ашылуы арендамен айналысатын кісілерге қатысуға болмайды. ОКЕТтеріңізді өзгертіп қатыссаңыздар болады. Және де салықты ешқандай қарыздарыңыз болмау керек. Заңдық тұрғыдан барлық документтеріңіз таза болса, бизнес пландарыңызды дайындап, құжаттарыңызды дайындап, қатысып, бақ сынап көрсеңіздер болады. Видео пайдалы болса, каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Қосымша сұрақтарды комментарийге қойсаңыздар болады.